Сәлем, менің құрметті оқырмандарым. Мен бүгін сіздермен болгарскийді қысқа қалай сақтайтынын көрсететін боламын. Қыстың күні рахаттанып, әртүрлі тағамдарға, пиццаларға және голубцы істеп те жеуге болатын болгарскийлерді қалай әдемі етіп сақтауды көрсететін боламын. Ең алдымен болгарскийлерімізді жақсылап жуып, тазалап алдым. Ең алдымен, достар, видеодағыдай етіп, болгарскийлерімізді жақсылап тазалап аламыз. Менің болгарскийлерім дайын, достар. Енді әртүрлі әдіспен сақтауды көрсететін боламын. Ең алдымен осылай майдалап турап аламыз. Өзіңіздің қалауыңыз бойынша да турасаңыз болады. Әр түрлі сорпаларға, картошка қуырғанда дәмі сонда ерекше болып шығып тұрады болгарскийдің дәмі. Қыстың күні қымбатқа сатып алмай, осылай жаздың күні сақтап қойған болгарскийді қыстың күні рахаттанып тамағымызға қосатын боламыз. Келесі осылай төрт бұрыштап турап аламыз. Келесі осында ручкасы жоқ пакетигімізге, яғни салафанымызға алдын ала туралған болгарскийлерімізді салып, пакетигімізді байлап қоямыз, достар. Ішіне ауа кіріп кетпеуі қажет. Келесі ұзынша етіп туралған болгарскийлерімізді де саламыз. Бұл болгарскийді сорпаға қосқанға ыңғайлы, достар. Келесі майдалап туралған болгарскийлерімізді аз мөлшерде пакетімізге саламыз және бұның да аузын байлап, осылай төрт бұрышты етіп, өзімізге ыңғайлы етіп қоямыз. Енді голубцыларымызды дайындайтын болгарскийімізді жасайық. Осылай видеода көрсетілгендей болгарскийлерімізді бір-бірінің ішіне кіргізіп орналастырамыз және ручкасы жоқ салафанымызға осылай видеодағыдай етіп саламыз. Салафанымызға ауа кірмес үшін қапталған бетінен келесі бетіне қарай тағы да бір салафанды кигізіп қоямыз. Және міндетті түрде морозильникте тегіс жерде сақтауға қажет, достар. Немесе қатқан кезде болгарскийлеріміз сынып бөлініп қалуы мүмкін. Достар, сіздер қысқа осылай болгарский, помидор, әртүрлі жеміс-жидектерді қатырасыздар ма? Комментарийға жазып кетіңіздер. Өз ойларыңызбен бөлісіп кетіңіздер, достар. Осымен менің болгарскийлерім дайын. Енді барлығын морозильникке салып, қатырып қоятын боламын. Барлықтарыңызға ас болсын. Менің арнама тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.